Сәлеметсіздер ме! Сіздермен браунидің ең оңай рецептімен бөліспекшімін. Ең алдымен шоколад пен сары майды микроволновкада немесе водяной баняда ерітеміз. Жұмыртқа мен қантты 2 есе ұлғайғанша миксерлейміз. Ұн мен какаоны араластырып аламыз. Жұмыртқалы массаға еріген шоколадты құйып, араластырамыз. Ұнды ситодан өткізіп, біркелкі масса болғанша миксерлейміз. Диаметрі 22 сантиметр формаға тестоны құйып, қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Суығаннан соң кесіп, қалауларыңызша шоколад құйып сәндеуге болады. Сіздермен болған Ұлжан Атабайқызы. Назарларыңызға рахмет! Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.